Саламатсыздар ма? Қатты денелерді зерттеудегі спектроскопиялық әдістер пәні бойынша. Номер 6 дәріс тақырыбы. Бу арқылы кристалдардың өсуі. Жоспар бойынша бүгін қарастыратынымыз сублимация, конденсация. Будан немесе газды фазадан кристалл өсуі бір компонентті жүйеде шектелуі қолданысқа ие болады. Әрі кристалл алу үшін де газдық фазадан өсіру қолайлы. Басқа да әдістермен кристалдарда жұқа қабатты алуға болады. Газдық фазадан өсіру әдістерінің қолайлығы сол. Бұл әдістерде өтетін реакцияның тепе-теңдік тұрақтылығын алдын ала есептеуге мүмкін болады. Пар кристалл, немесе бу кристалл деп айтамыз, механизмы бойынша өсіру әдістерін келесі түрде жүйелеуге болады. Бірінші бұл бір компонентті жүйедегі өсіру әдістері. Бұл жерде қарастыратын үш әдіс. Бұл А. Сублимация конденсация әдісі, Б. Шаңдалу әдісі, және В. Иондық ендіру әдісі. Және екіншісі көп компоненті жүйедегі өсіру әдістеріне кіреді бұл екі әдіс бұл. Біріншісі А. Кері реакция кезіндегі өсіру, және Б. Қайтымсыз реакция кезіндегі өсіру. Міне атап кеткен әдістердің бәрі будан өсірілетін әдістер. Сублимация конденсация әдісі шектеулі қолданысқа ие. Будың қаттылығы жоғары болатын заттар аз. Иондық ендіру өскен кристалдар үшін қолданылатын әдіс. Кристалдарды бір компонентті жүйедегі газдық фазадан өсіру кезінде, бұған кіреді қоспамен өсіруге болады, диффузиямен, қосымша компоненттермен байланысты өсудай атап кетіп отырық. Қиындық кездеспейді, бірақ әдетте жоғары температураны қажет етеді. Көп компоненті жүйеде кристалдар әдетте төмен температурада өседі. Сондықтан мұндай әдіс төмен температуралық полиморфты модификациялы кристалл алу үшін жарамды. Сублимация конденсация әдісін қарастырайық. Сублимация конденсация әдісімен кристалдарды өсіру кезінде әдетте жүйердің екі түрі қолданылады. Тұйық және ағынды. Тұйық жүйе жағдайында вакуумда булану үшін дәнекерленген ампула немесе қондырғы қолданылады. Тұйық типті жүйе әдісінің типтік нұсқасында сурет 15.1-де қарастырсақ, тасымалданатын затты ампулаға, әдетте балқытылған кварцтан тұрады ол, салады және оны сорып алады. Егер зат ауаға қатысты инертті болса, онда сорып алу міндетті емес. Кейде сорғаннан кейін ампула белгілі бір қысымға дейін ыдырауға кедергі келтіретін газбен немесе инертті газбен толтырылады. Егер газбен тасымалданатын зат арасындағы реакция маңызды болса, онда әдіс реактивті тасымалдау әдісі ретінде қарастырылады. Инертті газдың болуы
тасымалдаудың жақсартады. Өйткені оның конвекциясы сублимацияланған бөлшектердің өсу аймағына қарай қозғалуына ықпал етеді. Бірақ сублимат бөлшектерінің бос жүруінің орташа ұзақтығы қысымға байланысты. Әдетте жоғары вакуумда жақсы тасымалдау қамтамасыз етіледі. Қажетті температура мен градиентті қамтамасыз ету үшін көлденен және тік құбырлы пештер мен қарапайым реттегіштер мен тіркеуші құрылғылар қолданылады. Металды эпитаксиалды қабықшасының өсуі кезінде жақсы нәтиже көрсетіледі. Алдыңыздағы 15-2 суретте көрсетілген қондырғыда қажетті температураның буланатын металл арқылы тоқ өткізу арқылы алады. Қыздырудың басқа да әдістері мүмкін болады. Мысалы, қыздырғышпен жақын орналасқан кедергілер, қыздыру қылы деп аталады. Жоғары жиелікті қыздыру, электрондық шоқпен қыздыру, және тағы басқалар қарастырылады. Аса жоғары вакуум алуға болады. 10-9 аралығында және 10-12 аралығындағы миллиметр сын бағасы. Ал зерттеулер үшін физиктер эксперименті таза талаптармен қамтамасыз ету әдістерін ұсынады. Абсорбталған беткі қабат мономолекулярлықтан жұқа. Әдетте оның -6 дәрежесіндегі миллиметр сынақ бағасының қысымында жұмыс атқарылады. Осымен сабағымыздың аяғында бекіту сұрақтарға жауап беруіңізді сұраймыз. 2 сұрақтан тұрады. Бірінші сұрағымыз. Бұл кристалл механизмі бойынша өсіру әдістерін қандай түрлерге жүйеленеді? Оны біріншісіне де көрсетіп кеттік жаңағы сабағым басында. Және екінші сұрағымыз сублимация конденсация әдісі дегенімізді қалай түсінесіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.